Казахи в Америке, в США. С такими трудностями могут встретиться наши бойцы за океаном. Тем более, если вдруг твой менеджер, который пригласил тебя туда, в США, вдруг не приехал тебя встречать в США. Ты не знаешь никакого английского языка, даже понятия не имеешь, и денег у тебя совсем чуть-чуть. Ну вот что делать? Ассаламу алейкум, зрители и подписчики канала Наш Боец.кз. Во-первых, друзья, сегодня у нас будет большое интервью с Мадьяром Ашкеевым. Это наш профессиональный боксер, который сейчас свою карьеру продолжает в Соединенных Штатах Америки. Он подробно рассказал, с какими трудностями он встретился в США, когда впервые туда прилетел. Без знания английского языка, с деньгами совсем как бы так чуть-чуть. И тем более тот менеджер, который его пригласил в США продолжать свою карьеру, он, сука, не встретил его. И Мадьяр остался один-одинёшенек в аэропорту несколько часов подряд, друзья. Сегодня большое интервью с Мадьяром Ашкеевым, друзья. Но прежде, небольшая информация про TV.com. Кто такие TV.com? Это лучший спутниковый оператор Казахстана, телевизионный, друзья. Это раньше, вот вы помните, был Otau TV, Каспий HD, они сейчас объединились и стали TV.com. TV.com, помимо того, что транслирует все казахстанские каналы, лучшие российские каналы, лучшие мировые каналы, также является единственным представителем, да, у которого есть контракт с UFC TV. Весь контент UFC TV, все турниры, номерные турниры, неномерные турниры, эксклюзивные интервью, там разного рода шоу, ТВ-шоу типа ТАФа, разного рода тренировки, 5-20, все это в пакете UFC TV, который доступен в пакете премиум, друзья. И это только TV.com, я хочу подчеркнуть. Подписываемся на TV.com, ставим тарелку TV.com-овскую. Скоро будет еще и приложение на смартфон. Более подробно об этом всем узнаете в описании под этим видео. Там и телефоны, и адреса, и все, что нужно, чтобы подключиться к TV.com. Мы продолжаем, друзья. Итак, Мадьяр Ашкеев. Я с ним встретился в Атырау в прошлом году, в декабре, если не ошибаюсь. Прилетал туда по делам. Вот совершенно случайно из инстаграма своего друга Серик Нуян узнал, что он в Атырау и находится там с Мадьяром Ашкеевым и еще с другими боксерами. Сразу же связался, узнал, что, че, как, почем. И оказалось, что там в Атырау их встречает Арман Тугаев. Кто такой Арман Тугаев, друзья? Это наш брат. Я вам серьезно скажу. Это очень хороший человек. Деятель на самом деле, спортивный. Огромное количество профессиональных бойцов, спортсменов прилетает туда, на Запад, в частности, в Атырау. Он их встречает. Всех всегда приглашает к себе в гости. И я также вот там прицепом с Мадьяром Ашкеевым оказался в гостях у Армана Тугаева. Встречает их, возит, к примеру, к тому же с Акиматом, допустим, да, с Акимом организовывает встречи. Очень огромную работу по популяризации спорта, по встрече, допустим, спортсменов делает Арман Тугаев. Хороший друг Хабиба Нурмагомедова, Зубайру Тухугова, Ислама Махачева. То есть они, когда прилетают, конечно, двигаются с Арманом Тугаевым. Большой рахмет ему за это, за то, что не оставляет наш спорт, не оставляет наших бойцов. Арман, на реке, салам алейкум, бро. Ну что ж, я побывал в гостях у Армана Тугаева, естественно, взял большое интервью у Мадьяра Ашкеева. Так что давайте дадим слово самому Мадьяру. Хочу сразу же также предупредить, интервью будет на казахском языке. Все, внимание, на экран. Ассаламу алейкум, Мадьяр. Атырау қаласына қош келдің. Енді өз спортивный карьераңды бізге айтсаң. Ризан боламыз, енді Америка қалайға барды, ана үш бойсынды қалай ұттың, осы тұралы бізге айтып берші бізге. Уағалейкум ассалям, есім Мадьяр Ашкеев айтқанда. 2015 жылы, 42 айын 15-і, осы уақытқа дейін Қазақстанда, Қазақстан біріншілігінде үштікте болып жүрдім. Астана Арланс клубында болдым, сол кезде 2014 жылы Иглеси Сатолонго деген Альбис чемпионды ең бірінші алғаш жеңген қазақтың бірі мен болам. Сол кезде жеңіп, ол жігітті жеңген кезде, Альбис чемпионды жеңген кезде меған Нью-Йорктан шақырту қағаз келді. Сөйтіп Астана Арланс командасында команда болдым. Сосын біраз уақыт өткеннен кейін
өзім жаңа приглашение келгендіктен приглашениемен виза алдым. Виза алғаннан кейін Нью-Йоркқа барайын деп едім. Ол жақта Сергей Деревянченко, Сергей Корчинский деген тренер, солар сол жақта болған. И сол командасына барайын деп едім. Олар айтты, біздің команда келмей қой, ол жақтың командасының контрагы өте нашар. Былай айтқанда қара жұмыс істейсің деді бос уақытында. Америкада өте қымбат деді. Ол тұрған ол ақшаға мүлдем өмір сүре алмайсың деді. Осын мен тұрғанда билетім Нью-Йоркқа емес, виза алып қойғандықтан 5 жылға визам болды, туристік. Сосын Калифорнияға, штат Калифорнияға шығуды жөн көрдім. Өйткені сол жақта бокстың меккесі деп айтады ғой, Калифорнияда залдар көп, Фредди Роуштың жаңағы залы, Wildcard бар, тағы да Роберт Гарсияның залдары бар, өте атақты залдар көп болғандықтан сол жаққа билет алдым. Билет алып алған алар алдын Сағатбек Мұсахан деген ағайымызбен залдың түрегісіп жүрдім. Сол кезде сол кісі бір орыс кішімен таныстырды. Аты жөн айтпай ақ қояйын, енді ол Американың тұрғыны. Сол кісі тренер, бұрын енді Американға, бірақ уже орысша сөйлейді. Бұрыннан орыс басында болды. И сол болды, күтіп аламын, кел, мен саған промоутер, менеджер тауып беремін, залда мен де түрең сүйсің, гостиницаның бар қасында, залдың қасында сөйтіп тұрасың деді. Е, мен қалтама бір екі үш мың доллар салдым, шығып кете берейін дедім, көрейін барып Американың залдарын көрейін. Сөйтіп бармақшы болып билет алам и Москваға қонам, Москвадан пересадка болады Америка қарай. И билет уақыт 4-5 сағат өткен сол кезде переписать қыламын жаңағы менеджер, тренермен. Ол айтады, ой, менде қазір өмірім қиын болып отыр, Америкада бәрі кредит, мен залымда тұратын болсаң аптасына 500 доллар төлейсің, мен залыма үшін аэропорттан келді, такси сауда келе сал, осы осылай 60-70 километр болады зал аэропорттан. И сөйтіп келесің дейді, мә, ана жерде менде уже стресс бастап алды, уже Америкаға баратын ешкім күтіп алмайды, ол күтіп аламын деген басында күтіп алмайды, тіл білмеймін, қалай барамын деген ойлар кетті. Ана залға барсам қалтамда 2-3 мың доллар бар, ол жетпейді. Осында несиені несиені сол жерде переписетіп, бұрын бір Тарас Челищук деген боксер болған, Серік Сәпиевпен екі рет сөз боксқан, призер олимпиада чемпионы мира любителі, солармен андасында переписка жасатынбыз, профи қалай деп сұрайтын. И соларға жазамын, осы осылай мені бір адам лақтырып жатыр, осыны ақша сұрап жатыр десем, болды, боксеріміз ғой, біз қазір Америкадамыз, Америка, Калифорнияда. Мысалы аэропорттан шыққаннан кейін сыртта күте тұр, біз келіп тауып аламыз бір нәрсе деді. И шығамын, бір сағат, екі сағат күтемін, үш төрт сағат уже кеш қараңғы болып жатыр. И сол жерден бір қара нәсілді адам тұрған, содан барып былай көрсетіп қолыммен айта алмаймын, тілді де білмеймін, күтіп жатқан сен қалған ғой. И сосын сол телефон береді. И сонымен жаңағы Тарас Тразынан келдім, күтіп тұрмын осында осында жерде деймін, келеді, алып кетеді. Сол кісілер сосын ол жақта еще андай виза, андай квартира ала алмайсың, сондай да кішкене қиындар бар. Біздің атымызға бермейді, кредитный история деген болу керек, или счетін ақша болу керек. Мен ақша көп жетпегендіктен жаңағы жігіттердің атынан Богдан Челищук болып біреудің атынан барып квартира снимать етіп, сөйтіп бір жарым айға Калифорния снимать етіп, и одан кейін олар айтты, залдар алыс деді аралары. Велосипед алып берді, велосипед арендаға алдым, онда велосипед арендаға алып, сөйтіп ана зал мына зал бір 4-5 залға бардым. 4-5 залда жүріп өзім спарринг істедім. Бірінші істеген кезде бір мексикан сервис істеймін оңай деп ойладым, төгілсем что то қиын болып жатыр, бір екі ұдай қатты тұрып жатыр профилар. Е, уже сынап бастадым былай айтқанда. Ақыры мақсатпен арманмен келгеннен кейін до конца деп спаррингтерді одан кейін ойланып істеп жақсы істеп 4-5 залға бардым, Wildcard-та болдым, жаңағы ең атақты зал болған, соған бірінші бардым. И 4-5 менеджер кездестірдім, олардың тоже нелерін қарадым, проценттерін. Ол жақта кәсіпқой бокста 15-35%-ке дейін болады менеджердің жұмысы. Сонда менеджер болмаса профида ол менеджер менің адвокатым сияқты болды, мені қорғайды, мені көтереді. Сол менеджер табудың жолын қарастырдым, менеджер табылған жағдайда промоутер көремін деген ой болды. И 4-5-ін көрдім, уже бір 10 күндей уақыт қалды, болды болмаса болды, қайтамын деп ойладым. Бір визам туда обратно билет алғанмын ғой, қайтатын билетімен 5 күн қалған кезде бір балалар айтады, осы басқа бір ойда бір 100 километр жерде бір зал бар, кімнің Роберт Гарсияның залы, Окснард деген қалада. Сол жерде жаңағы кім Эгис Климанс деген менеджер бар тапты дейді, соған барып көрсеші дейді. И жарайды деп бір сол жаққа Эгиске связьға шығамын, тауып боксердің контактын тауып, осы осындай боксермен қарайсың ба деп едім. Алыста тұрамын деді, жалы алыста деді, Лос Анджелесте бір спарринг партнер Гвоздик деген боксерға, чемпион мира, соған спарринг партнер келеді, сонымен бірге кел деді. Ол қара нәсіл деген тоже, оған оның номерін алып переписки через переводчик жазып тіл білмеймін. Сөйтіп сонымен бардым, Эгисқа бардым залына, и рингқа кір дейді, бір мексиканцымен кіргізді. Енді барын салайын деп
көрсеттім, енді 3 раунд да ғанзатты көрсеттім, 4 раундты келіскен, 3 раундты ған саперник кішкен шаршаватыма, болды мен деп тренер шығар болды. Сосын әгіз звонок күттеді, оршылап атқан жиз звонка деді. И қаласынан мен билетімді қайту көріп көн, қайтып кет, ұшып кет қан кезде, қаласынан кеп қолым почтарымды қарып қасам, почтар жер жет, документтерін жасаймыз, осылай күт, сосын ұшып кел деді, қайтадан бір аптадан кейін. И қайтадан бар ақшам жинап, кішкен көліктерім бар, бәрін сатып-сатып, ақша 5-6 доллар алдым, қайтадан ұшып кеттім. Сөйтіп бардым, барғаннан кейін бір үш ай дайындалдым сол жақта, егіз маған бір бой берді, бірінші бой. Бірінші бойдан бір егіз Кефи Дубай деген мейн-ивент промоутер компания, Ковалев, бәріміздің бір промоутер. Сол бір бой қарайды, ұнатты деп адамына құшақтап кеп бәрін сүйеді, мен ойладым, бір болельшілер екен деп қалып, сөйтсем әйел кісі екен, Кефи Дубай деген сол кісі, ұнадың техникаң бар екен деп. И содан кейін тек контракт бермейміз, тағы бір бой дайындал деді, үш айдан кейін, үш ай деді, үш айдан кейін тағы бір бой шығарасың деді, бірақ сен 1-0 болып тұрсың, победа, бір сапердің 3-0 болады деді, без поражения, 3 бой өскеден, сонымен шығасың деді, 6 раунд онымен шықтым, 6 раунд ұрып тастадым, сонымен контракт берді, осыған дейін 5 жылдық, 4 жыл өтті, сонымен сөйтіп жалғасып, осы уақытқа дейін 14 жекпе-жек өткіздім, 14-тің 7-і нокаут. 9-шы бойымда NIBF деген америкалық, солтүстік америкалық титулды алдым, NIBF. Сосын WBC, жоқ, NBA пойысын, ол әлемдік осында Қазақстанда 5-ші шілде күні шыққан кезде қанат ислам шоуында. Сол кезде өзім сөйлесіп алып кеп, бәрін санкциясын төлеп, бәрін заңды түрде әкеп, боксасып жеңіп алдым. И соңғы осы, бір ай, екі ай бұрын жаңағы WBC америкалық құрлықтық чемпиондық белбеуін жеңіп алдым. Осы жаққа келдім, өзім алғысым атыраулықтарға алғысым шексіз. Осы қонақ жайлығына бүгін жастармен кездесіп отырмын. Әкім, қаланың әкімімен кездесіп отырдық. Ол да жақсы көзқарас тауып отыр. Жастармен кездестік, спортшылармен кездестік. Арман ағамызға рахмет. Сол өзімнің ол маған енді сый-сияпат көрсетіп қалғандықтан сыйлық ретінде өз атынан жаңағы бағана көрген болсаңыздар, алғашқы адал термен келген өзім қиналып барып көрсем де осы еңбегімді осы бағалап құрметтеп жатқандықтан NIBF пойысымды Арман ағамызға сыйға тартып жатырмын. Ол осы жерде тарих оқып қалады, көптеген көріп жатырмын, көптеген белбеулер UFC-дан боксшыларға қолдау көрсеткен боксшылардың атынан деп өзім ағамызға белбеуімді тапсырған жайым бар. Бәріне рахмет, алғысым шексіз. А менде міне осындай сұрақ бар. Енді ана Америкада ең қиыны саған не болды? Ең қиыны сол бірінші барып аэропорттан түскен кезде ешкім күте алмайды. Жоқ, қайда барамын, тіл білмеймін. Сол қиын болды. Гостиницаға тұрғызады жаңағы орыс жігіттер, украиндық. И нан сатып ала алмаймын, нанды айта алмаймын, переводчикпен тамақ сатып ала алмаймын, уже қиын, жаса алмаймын, білмеймін. Сосын барып тілді, аллаға шүкір, қазір тілді үйрендім, барғаннан кейін контракт алғаннан кейін отбасымды алып бардым, бір ұлым бір қызым болған ол кезде, әйелімді үшеуін алып кеттім, одан кейін бір жылдан кейін екі келіншегім сол жақтан тағы да үшінші қызымды босанды, екі қыз бір ұлым бар. Сол жақта кешкі сабақтар болады, ютуб бар, сөйтіп үйреніп жатқан жайым бар сабақты, тілді. Өрде қалай вообще біздің қазақтың землячествосы бірдеңе ондай, сол туралы айтып жүрші? Әр мейрам сайын бір Жанат деген Шымкенттің кісі сол жаққа тұрмысқа шыққан, сол кісі Раушан деген әпкеміз бар, сол кісілер сол жақтан танысқанбыз, сол кісілер маған қолдауға келетін, жарыс бойларыма араларында бой болған кезде фейсбуктан қарап отырып солар келеді, олар келгендіктен сосын араласып, олар бізді көріп документ жағы дұрыс емес, страховка жоқ, машинені біздің қазақшалықпен айдап жүре бергеніміз болмайды екен да, оның бәрі аяқта ұстаса заң жүзінде қиын болады, депортировать етеді. Сосын сол кісілер қолдауын көрсетіп, үйімізге келіп, қазір әлі күнге шейін алатыламыз. Осы Қазақстан барғанда біздер осы сый ретінде көбіміздің қазақтың тағамдарын алып барамыз, бір бірімізге араласып. И мейрам сайын олардың қуанышы болады, біздің қуаныш болады, туған күн болады, наурыздар болады, сол кезде жиналамыз отбасылар болып. Ол қазақ тілін ұмытпас үшін жастарым, жас балаларымыз өсіп келеді, өзімнің балаларым өсіп келеатыр, ана кісілердің балалары өсіп жатыр, соны қазақша сөйлестіргізуге тырысамыз. Қазақша сөйлейді, ағылшынша оқиды енді, бірақ қазақ тілін ұмытпасын, қазақтың салт дәстүрін ұмытпасын деп кездесіп тұрамыз. Контракт туралы сіз айттыңыз, міне 4 жыл өтті дедіңіз, иә? Енді 1 жыл қалды. Қалай уже продление дегенде? Менде контракт сөз болды ма? Былай болды, бізде контракт 3+2 деп айтады. 3 жыл, 3 жыл ұтылмай келсем, 2 жылға автоматически созылады. 3 жыл мен аналар зарплата төлеп келді, бойдың ақшасын беріп келді. И бұл мен өзім үйді, тамақты өзім төлеп жүрдім. Олар маған ақша жүзінде береді, чек жүзінде.
мен чекпес сөйтіп төлеп жүрдім. И 3 жыл Аллаға шүкір жеңісіз келгеннен кейін тағы бір жылға создырдым, 2 жылға создырдым. Енді сонымен 4 жыл мен өтті. Осы уақытқа дейін менеджерге де, промоутерге де рахметімді айтамын, өйткені олар маған мүмкіншілік берді. Мен қолымнан келгенше төбелесі боксасы жеңіп отырмын. Енді бір рахметтерімді айтсам, Қазақ спортқа жанашыл ағаларымызға, Арман сияқты басқа да Қайрат деген ағам бар. Жақынарды көріп атқан болсаңыздар, маған темір көл тұлпарын сыйлаған, осы Алматы қаласында. Осы Арман ағыз бүгін ат тұлпар мінгізіп атыр. Алғысым шексіз, ол менің ғана жеңісі емес, ол қазақ халқының, қазақ спортшыларының жеңісі. Тек осындай жеңісті күндер, жеңісті жастарымыз өсе берсін, ол кісілер бізге жол салып беріп атыр, біз сол ізбен келіп атырмыз. Бізден кейінгі артымыздан осы жастарымыз бүгінгі көргеніңіздей жастар өсе берсін деген келеді. Алғысым шексіз, тек рахметімді айтамын. Қазақ спорты, қазақтың бүгінгі тәуелсіздік мейрамы құтты болсын, қазақтың көк туы әлемге желбіреп берсін. Вот такое вот интервью, друзья, получилось. Жду ваших комментариев. Постараюсь ответить на все ваши сообщения. Обязательно подписывайтесь на наш канал, ставьте пальцы вверх. С вами был Сула. Всем пока, ассаламу алейкум. Аривидерчи.